Maksatımız biz bu yerde halka kol jetimde medicina yasap. Kelgen kezde o kişilerde bir yerden karap, tez arada kömek berip, o yerden riza bolup bizge alkısın aytsa, odan artık biz armanımız yok. Şimkent oblısı deyip ataydı o. Şimkent oblısı Созақ ауданы Қаратау сапозында дүниеге келген 69 жылы. 9 баланың ішінде 4-ші болып дүниеге келген. Бала кезімізден бастап арманымыз жаңағы медицинаға түсу болды. Дәрігер боламыз деп армандадық. Кукла ойнасақ та сол дәрігер болып укол салып жүріп әйтеуір 10-ші класты бітіргеннен кейін Алматыға оқуға бардым. Деп Алматыға оқуға барып құладық бір жерде. Орыс тілінің диктантынан өте алмай қалдық ана ауылдың қызы болғаннан кейін. Сөйтіп осы Саргемер ауылына ағам тұратын, геолог болып істейтін ағам. Ол кезде ол Саргемер геологтардың қаласы болатын шығар. Сол кісінің қолына келдім де осы больницаға, осы қазіргі істеп жатқан жерге санитарка болып орналастым. Ол кезде өзі сондай тұғын. Келесі жылы оқуға түсу үшін медицина қызметкер бір жыл санитарка болып жұмыс істеу керек болатын больницада. Сөйтіп бір жылдан кейін біткеннен кейін Қарағандыға тапсырдым документімді медицинаға. Сөйтіп Қарағанды медицинаға түсіп, сол Қарағанды медицинасын 94 жылы бітіріп шықтық. Бітіріп шыққаннан кейін енді ол өзім Шымкент облысының қызы болғаннан кейін ол сол жаққа жұмысқа тұрдық. Күйеуге шықтық. Отбасымда менде екі балам бар. Аллаға шүкір екі балам да қазір семья құрған. Екеуінен екі екеден төрт немерем бар. Сөйтіп Шымкентте 10 жыл жұмыс істедім. Менің негізгі әдетім бір жерде жұмыс істей беремін, ауыспаймын. Сөйтіп 10 жыл жұмыс істеп, сол жерде 10 жылдан кейін осы Тараз қаласына көшіп келдік. Көшіп келгенде мен сразу осы Саргемерге қайтып келдім 10 жылдан кейін. Сөйтіп осы Саргемерде қазір жұмыс істеп атқарыма 20 жыл болды. 2003 жылы келгем Шымкенттен 2023 ровно 20 жыл қызмет еттім осы бір орында. Ауданда ауданның бала дәрігері қызметіне қойды мені сразу осы жерде. Бұл жерде бір 5 жылдай қызмет істедім. Одан жаңағы ауданның бас дәрігерінің орынбасары болып тағы бір 10 жылда жұмыс істедім. Содан кейін мынау бастапқы медико-санитарлық алғашқы көмектің басшысы болып тағайындалдым да, содан қазіргіге дейін осы жерде қызмет етіп жатырмын. Біздің енді емхана істеп жатқан мен келген кездегі здание сол жерде екі этажды тұғын. Екі этажды здание. Бірақ не типовойда ол жерде. Ескі кабинеттеріне тар, коридоры тар болатын. Содан халықтың бәріне ыңғайсыз болды жұмыс істеу. Ал таңертең уже адамдар көбейген кезде коридорда жүру мүмкін болмайтын. Халықтың көптігінен еш жерде 350-ден 350 емес 500 адамға шейін қабылдайтынбыз бір күнде. Бір кабинетте бізде екі врач отырды дәрігер. Жалпы тәжірибелі дәрігер дейміз ғой, соның екі дәрігер, үш медсестра, алты медсестра, сегіз адам отыратын бір кабинетте. Енді сегіз адам прием жасап жатқан кезде пациенттер келгенде, конечно, ыңғайсыз. Шағым дұрыс айта алмайды, ойындағысын жеткізе алмайды. Сондай ыңғайсыздықтар болды. Бір кабинетте екі врач отырдық. Кішкене пациенттермен көптеген кептелістер болып қалады. Бір-біріміздің сөзімізді тыңдау кейде қиын болып қалады. Сонымен ауылдың ақсақалдары шықты. Одан аманат партиясы өздерінің жобасына кіргізіп, бізді жаңа осы поликлиниканы жаңасын салып берейік, халыққа жаңағы тиімді болсын, жан жақтан келеді ғой. Еші бізге 17 ауыл бар. 17 ауылдан халық бұл жерге орталық неге диагностикалық обследование келеді, тексерілуге. Біз еші тар мамандар осы жерде. Сөйтіп сол кісілердің арқасында осы зданияның жаңағы жаңа поликлиниканың бекітіліп, ақша бөлініп, енді бір жылдың ішінде салынып бітті ғой. Енді аманат партиясының ең тиімділігі жағы бұл жерде құрылыс басталған кезде өздерінің комиссия құрды да осы зданияның ғимараттың качествосын тексеріп отты. Қалай салынып жатыр, дұрыс салынып жатқан жоқ па, қандай материалдар қолданып жатыр, соның бәрін бағалап отырды. Енді бұл жаңа емханада бізде айырмашылық үш этаждан ғой. Әр дәрігерге жеке-жеке бір кабинеттен беріліп отыр. Сосын бұл жерде несіпке жаңа бөлімшелеріміз бар. Хирургия бөлімшесі бар, реабилитация, оңалту бөлімшесі бар, күндізгі емхана бөлімшеміз бар, диагностикалық тексеру бөлімшеміз бар.
Соны осылаған байланысты жаңадан заманауи жаңа құрал жабдықтар алынды. Мына біздің функциональный диагностика бөлімшесі. Мына жерде бізде флюорография сүретін жеріміз бар. Мынау кабинет операторский. Одан кейін ішіне кіргеннен кейін уже флюораға сүретін кабинет. Соңғы шыққан заманауи құралмен жабдықталған Таскан 2000 деген. Бұрынғы ескі зданияда бізде оператор бір кабинетте отырып сүреді. Ал бұл жерде оператордың кабинеті бөлек. Оған ешқандай жаңа облучение алмайды. Жақсы орналасқан. Мынау кабинет УЗИ аппарат кабинет. Маммография кабинетіміз. Маммография бұрын біз қалаға барып әуре болып шеді. Халықтың бәрі қазір осы жерге кеп түседі. Мына кісі оператор осы жерде түсіретін соңғы немен істелген аппарат. Бір күнде 15-20 адам түсіреміз. Цифровой рентген кабинетіміз. Мына жерде тоже соңғы үлгімен оператор бөлек отыратын кабинет жасап берілген. Мына жақта аппаратымыз бар. Так, үлкен аппарат. Ал бұл үшін есі аз, цифровой рентген кабинеттің аппараты. Кіт аппараты келген уақытта ауруханаға ауыр жағдайдан пациент түсетін болса, науқас кез келген уақытта келіп бізден түсіріп результатын ала алады. Біздің науқастарымызға келген пациенттеріміз өте ыңғайлы. Тез біздің шешімін қабылдап түсірген пациенттерімізді шұғыл түрде түсіретін пациенттерімізді тез түсіріп результаттарын, заключениелерін бәрі шығарып береді. Біздің пациенттеріміз ырза болып жатыр. Бұрын соңды болмаған бізде бұл компьютерге томография түсіру үшін біз қалаларға, аудандарға таситынбыз пациенттерімізді. Бізге қазір өте ыңғайлы. Осы компьютер америкалық компьютер томография аппаратын қойып берді. Оңалту орталығы бізге өте керемет. Облыста ондай орталық жоқ. Барлық аппараттар істелінген, после жаңа травмадан кейін, инсульттан кейін, эндопротезден кейін алатын жаңадан шыққан аппараттардың бәрі құралығымен жабдықталған бізде. Қанша адамдар келіп, ақсақалдар келіп, рахметтерін айтып жатыр. Кезекпен келіп, жайбарақат орталыққа тексеріліп, осы жерден бір жерден диагноз қойылып, емін алып жатыр. Бұрынғы поликлиникада учетта тұрған, барып тұратынбыз, ол жердегіден гөрі бұл жердегі жағдай басқаша болды. Ол тек менің пікірім емес, осы ауданда тұрған барша халықтың пікірі өте жайлы болды. Мысалы, анализ тапсыратын болсақ, осы жерден тапсырып кетеміз. МРТ-ге түсетін болсақ, осы жерден түсіп кетеміз. Окулистке қалаға сандалмай, осы жерде окулистке кіріп кетеміз. Жалпы, мен ойлаймын, біздің аудан үшін бұл поликлиниканың қызметі өте пайдалы, өте жағымды, жұғымды болып жатыр елге. Мен гүлді жақсы көрем. Гүл әкеліп, гүл егіп, гүлді суарып, сол гүлдерге қарағанды жақсы көрем. Ол көбіне қол болса бермейді бізде. Өйткені менің жаңағы туысқандарымыздың ішінде единственный жалғыз дәрігермін ғой. Біреуінің аяғы ауырады, біреуінің белі сырқайды, ойбай келіп кет, ойбай қарап кет. Одан әке шешеміз бар, 85-те әкем, анамыз қазір 81-ге толып жатыр, Аллаға шүкір. Сол кісілерге барып денсаулығын біліп тұрамыз, қадағалап тұрамыз. Бізде жаңағы жылжымалы автобусымыз бар. Ішінде барлық тар мамандар бар. Кардиолог бар, терапевт бар. Бұл жерде жаңағы екі аппаратымыз отыр. УЗИ аппаратымыз бар, стоматолог бар. Соның бәрін сол неге автобусқа отырады. Сөйтіп анау Шалғай ауылымыз бар ғой біздің. 45 километр жерде тегістік деген. Сондай ауылдарға барып, аралап сол жерге автобусты қоямыз. Елдің бәрін сол жерге жинайды. Сол жерде полностью тексерілуден өтеді, УЗИ-дан өтеді. Флюор аппарат бар ішінде рентген түсіреді өкпесін. Одан жаңағы тар мамандар көреді, одан УЗИ-ға түсіреді. Соның бәрін сол жерде аралап сөйтіп өткізіп жүр. Оның өзі үлкен жетістік, оның шыққанының өзіне бір 2 жыл болды біздің қазір қолға алып жатқанымызға. Оған да үлкен қаржы бөлініп жатыр үкіметтен. Мақсатымыз біздің мына ана мен бала өлімін азайту. Қолымыздан келгенше сонымен сол мақсатта бағытта жұмыс істеп жатырмыз қазір. Жоспар құрып, қандай жағдайда олардың сәби өлімін азайтуға болады. Биылғы кезде бізде ең жаңағы қайғыратын, қалай айтуға болады, бір көңілімізге келетіні қайғылы жағдай көбейіп кетті. Сәбилерді сондай жағдайды көп жоғалтып жатырмыз.
мысалы бирөө сууга агып кетип атыр, кишентей чаби. Бирөө ойноп жүр, төсөктүн астына калып өлүп калып атыр. Эки бала бир токко түшүп өлдү. Сонун баарына келди, тек гана ата-анасы эмес, анын жана медицина кызматкерлери де биз кол салышыбыз керек. Үйүнө барып көрүп, мына силердин жаңа каупсуздукту байкап, чөтө мына токко силерде төмөн отургой. Сол мына жагдайда эски халадыны далада неге тур балашына кирип тоошуп өлүп калады ой деген сыяктуу жумуштар менен айналышыбыз керек биздин. Казыр мени косуп атыр, амбаба патронаж дегенди костугу бизде. Ол деген сөз бир месестра босатылат жумуштан. Таңертеңнен кешке чейин сол үйлөрдү аралап, сол каждый жаңа туулган, жаңа не толго туулган, жаңадан туулган баладан баштап 5 жашка чейин иши чүктө айыл менен жумуш иштейт үйүнө барат. Сол үйгө кирет, киргенден баштап жаңа баланы калай эмизип атыр, ал баланы калай карап жатыр, ал балага дурус тамак берилеби ма, берилмейби ма, сонун баарын карайды, үйрөтөдү, көрсөтөдү. Одан кийин чүктө айылдынга барса, оган дурус тамактануу жагын сонун баарын үйрөтүп, көрсөтүп, сол үйдө кем дегенде бир 2-3 саат отуруп, сол үйдүн бир мүшөсү болуп кетүү. Сонда гана биздин жагдайыбыз жаксарат деп ойлойм. Сол программаны колго алдык биз. Биз гана эмес, бүкүл Казакстан оган энген. Энди азыр сонун максатында ал эмне деген патронаж болгондон кийин бир семьяга барган дарыгер түгөл менен сол үйдүн семьясын карап чыгуу керек. Мен баланы карайм, мен үлкөн кисини карайм демейди го. Сол үчүн биздеги педиатр, терапевт деген участоктун баарын, аймактын баарын чогуп, баарын жалпы тажрыйбалуу дарыгерге ауыстырдык. Одан кийинки максатыбыз халыктын жасын узартуу. Анау ауырды эмдегенден аурудун алдын алган дурус дейт.